Сәлем, достар! Қалайсыңдар? Біз Алматыға келіп қалдық. Бүгін қайын сіңлімнің үйіндеміз. Үй осындай бардак болып жатыр, өйткені біз киімдеріміздің бәрін дайындап қойдық та. Қазір кішкене үйдегі влог түсірейін деп тұрмын, қабыл алыңыздар. Біз қазір үйден қонаққа шығуға дайындалып жатырмыз. Мына жақта Нұрхан ұйықтап жатыр. Мынаның бәрін қазір үтіктеп болдым, мына бәрін үтіктедім. Мынаның астында футболка бар, ананың астында бар, мына жақта бәрін мына жаққа дайындап қойдық. Қазір бала шағаның бәрін киіндіріп, мына жақта мен киіндіріп болып шығамыз. Мына жақта бала шаға, мә, мамам, Аликош, Димош, Альфия. Қазір қыздардың шашын өремін, әдемі қылып шаштарын өремін. Мына жақта бар, үлкен қыздың шашын өрдім тас қылып. Енді кезекте мына қыз отыр. Қазір бұның да шашын екіге тура осылай өріп тастаймын. Мен шаштың, қыздардың шашы бүйтіп өріліп тұрғанын жақсы көремін, тас болып. А мына қыз жыны келеді дағы, мен өріп барып, қонаққа барып келген, сразу шешіп тастайды. Мынау Альфияның шашы. Не болды, Альфия, шашың қышып кетті ма? Резина таппай, мынандай немен буып қойдық, дәу резинамен. Қазір сыртқа шыққасын сатып аламыз, иә. Мына жақта Нұрхан келе жатыр жылап. Біз дайынбыз, уже шығып жатырық. Мына жақта Райана, мына жақта тәтті тоғыз, мына жерде тәтті тоғыз бар, еще майда тоғызымыз бар. А мында мен осылай көйлек киіп алдым. Осылай айнадан көрсетпесем, мені түсіретін ешкім жоқ дегенсің. Шықтық біз. Мына жақта Нұрхан, мына жақта Альфия. Райана қалып кетті ана машинада. Қалғанымыз біздің машинада отырмыз. Күшті болып жатыр. Иә, күшті. Ерні Мына жақта ернін бала бояған бар. Қыз. Бала саған отыр. Бала. Мына жақта Нұрхан тұр. Ештеңе керек Ернұр жоқ. деген жігіттің Бір кішкентай ғана қолдау болса, жеткілікті. Осылай летний неде болып жатыр, шағын адам бар. Ой, Көп Нұрмай, емес. Лиман апа, мына қонақтарыңыз болсын, Лиман апа. Біздің папамыз Мына бала көтеріп кім деп жатыр, сұрайыншы, нағашы кешірсін. ағасы. Мына бала кім? Мына жақта Нұрхан отыр жылап, тосттың түр түрі кетіп жатыр. О, апам әдемілеп ән салып жатыр. Тіптәурен бара жатыр бәрімізге білінбей ай деген. Аниматор жалдаған екен. Барлық бала шаға осы аниматордың соңында жүр. Өздеріне қызық болып жатыр, өздеріне қызық болып жатыр. Нұрхан аниматордан қорқып, бұған осы жақ қызық болып жатыр. Ары жүгіреді, бері жүгіреді, болды. Аниматорлармен ойнайтын шығар десек, ойнамай жатыр ғой, қорқып. Түрлері қорқынышты ау деймін бұған. Человек паук да бар екен ғой қасында, байқамаппын ғой. Күшті ойнап жатыр бәрі, рахат. Бала шаға ешкімге мешать жасамайды. Мынандай бір нәрсе қойып қойды аяғымен, қолымен. А, қолын қой. Аха, балдарға мынандай таратайын деп жатыр. Мынаның аты не еді? Дамплинг пе еді? Сондай таратайын деп жатыр. Манты. Қазір мантылар таратады бала шаға. Иә, тренд мантыларды қазір таратады екен балдарға. Ойындарына жаңағы мантыны ұтып алды. Ұтқанда ше, бәріңе бір біреуден таратты ма? Иә. Давай, ашшы. Нұрхан шыдай алмай тұр, ашшы, ашшы. Нұрхан шыдай алмай тұр. Иә. Мә, аш, Нұрхан. Мә, бәрінен секретный шығып жатыр ғой, иә, күшті. Бізде уже. Бағана Нұрханнан да. Вау, Альфия, сен ашшы кәне. Альфия, ашсыншы, көрейік. Жыртпай ақ қой. Жыртпай ақ қой, Альфия. Оригинал. А, бұны оригинал, оригинал емес демен бола ма, не? Өзіміз сатып алған, оригинал емес. А, кәне, Альфия, ашса дейсіз, кәне, бір. Екі, үш. Вау, екеуі бірдей шықты, жаным. Осындай болып шықты ішінен. Бұның ішінде пена емес. Иә, пена емес, андай жалтырайды бұның ішінде Жанбайды еще. екен. Жанбай ма бұл? Біздің үйдегісі жанып еді ғой, иә. Жанбайды екен бұл. Жоқ, бұл жанбайды екен, жанбайды. Қайтайын деп жатырмыз. Мына жақта, мә, вид күшті екен мына жақтағы. Оны түсірмеппін мен бағанадан бері. Мына жақта бәрі суретке түсіп жатыр. Ана жақтағы видті қараңыздар, әдемі, күшті. Ой, Ақботан басы көрініп қалды. Мына жақ күшті екен. Күшті. И мына жақта анау Көктөбенің несі жанып тұр, күшті болып тұр. Қонақтан шығып, қонаққа келе жатырмыз. Шаршадық, бірақ сонда да келіңдер, келіңдер деген соң, қонаққа келе жатырмыз әпшеміздің үйіне. Ой, күшті. Сәлем, Нұрхан, жүр, кір, кеттік. Ой, қонаққа келдік, иә, шаршадық. Үйге рум тур бересің. Алматыдағы бүгін екінші күніміз. Бүгін қонақты өзіміз күтеміз. Мына жақта Мерика, привет. Дайындық болып жатыр, күшті сервировка болады. Арғы бөлмеге де жасаймыз қазір. Мына жаққа жерге, мына жаққа үйге жасаймыз. Сол дайындық күшті. дайындалып жатыр. Мына жақтың бәріне самса, мына жақта мына баклажан пісіремін қазір. Мына жақта самса, ар жақта котлет пісті. Еще самса, тағы не пісірдік? В общем, біраз нәрсе пісірдік. Келіп жатыр, қонақ күтіп жатырмыз. Мен мына жақта қамыр жайып қойдым. Мынау бесінші зуала. И мына жақта уже қонақтар келіп бастады. Осымен біздің Алматыдағы сапарымыз бітті. Бүгін үйімізге қайтамыз. Бізге ақ жол, иә. Всем пока. Иә.